12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, дақты көрермен, эфирде Digital Қазақстан бағдарламасы сіздермен осы уақыт бірге болатын мен, Әсел Қанатқызы. Уақыт жылжыған сайын цифрлық технологиялардың қажеттілігі артып келеді. Қазіргі таңда қолымыздағы гаджеттер арқылы талай істі тындыруға болады. Тек жолын білсем болғаны, ал білмесеңіз Digital Қазақстан бағдарламасын көріңіздер. Цифрлық жүйені бірге меңгереміз. Digital Қазақстан бағдарламасын бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Білім беру саласы болашақта қандай жетістіктерге жетелейді? Жастар технологиялық жаңғыруға қаншалықты дайын? Бүгінгі таңда электронды оқулықтарды енгізу қалай жүзеге асып жатыр? Осы жайында өзге де сұрақтарға жауап беретін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бүгінгі таңда цифрлану түрлі салаларды қамтып келеді. Білім беру саласы да компьютерленуге аяқ басты. Қазір цифрланудың арқасында электронды оқулықтар пайда болған. Бүгінгі таңда барлық мектептер белсенді пайдаланып келеді. Енді білімді жер шарының кез келген жерінен қашықтықтан да алуға болады. Білім беру саласын цифрландыру қандай жетістіктерге жетелейді? Бұл туралы келесі бейнесюжеттен көре аласыздар. Цифрландыру Қазақстанның озық ел атану жолындағы басты құралы. Қазіргі таңда еліміздегі бірқатар қызметтер біртіндеп электронды жүйеге көшуде. Ұлттың болашағы біліммен қаруланған келешек ұрпақтың қолында. Цифрлық Қазақстан жобасы аясында бірқатар жұмыстар жүзеге асырылуда. 2018-2019 оқу жылдарында ақпараттық-коммуникациялық технологиялар пәні 3-ші сыныптан бастап мектеп бағдарламасына толықтай енгізілді. Болашақта 1-ші және 2-ші сыныптарға енгізу жоспарлануда. Бұл пәннің негізгі мақсаты баланың оқу мен күнделікті өмірде есептей білу дағдыларын дамыту. Робототехника, базалық білім, заманауи ақпараттық технологиялармен жұмыс жасаудағы біліктілікті арттыру. Я, білім беру саласы қарқынды дамып, сандық ортаның даму арқасында кеңейіп келеді. Электронды оқулықтар пайда болып, білім беру платформалары дамуда. Міне осылайша цифрланудың болашағы зор. Бұл білім берудегі әр кезеңді және оқыту тәсілін түбегейлі өзгертеді. Елімізде мектеп бағдарламасы жаңғыру үдерісін ескере отырып, жаңаруда электронды оқулықтар, журналдар мен күнделіктер енгізілуде. Бұл реформалардың негізгі мақсаты ұстаздардың жұмысын ыңғайлы ету, яғни қағаз бастылықты жою. Келесі мақсаты балалардың оқуын жеңіл әрі қызықты ету. Цифрлы мектеп барлық пәндік салалардың білім беру стандарттарындағы барлық мазмұнды өзгерістерді талап етеді. Бүгінгі таңда жастар жоғарғы стандарттарға сәйкес білім алуда. Электронды кітапхана жүйесі қаламыздағы бірқатар мектептерде енгізілді. Әлі де енгізілуде. Енді оқушылар сабаққа керекті ақпараттарды сайтқа кіру арқылы интернеттің көмегімен ала алады. Қазіргі таңда қаламыздағы мектептерде бірнеше электрондық ресурстар жұмыс істейді. Мысалы, Білімленд платформасы бұл қазақ және орыс, ағылшын тіліндегі анимациялар, видеофильмдер, интерактивтік жаттығулар, симуляторлар, ойындар мен тест тапсырмаларды негізінде білім беретін бірегей платформа. Сайтта барлығы шамамен 30 000 сабақты құрайтын миллионға жуық мультимедиалық файл бар. Білімленд.кз электронды білім беру контентінің тек Қазақстандағы ғана емес, ТМД елдер арасындағы ең үлкен қор. Оған ұлттық бірыңғай тесті мен талапкерлерді кешенді тестілеуге дайындауға арналған iTest.kz кешені енгізілген. Бастауыш мектептің 8 пәні бойынша видеоанимациялық сабақтардан тұратын мектеп.kz платформасы да жұмыс істейді. Ал үздік танымдық фильмдерді оқушылар қазақ және орыс тіліндегі TUIC білім KZ сайтынан көре алады. Мектебімізде кітап қорынан басқа тағы да оқушыларға ұсынатын сайттарымыз бар. Мысалға Білімланд, TUIC білім сайттары. Бұл сайттарда мектеп программасына сай жасақталған, балдардың оқу программасына сай. Бұл жерде 10 000-нан астам үздік жаңағы фильмдер 3-4 минуттық сабақ бағдарламасына сай көрсетіледі. Сонымен қатар оқушыларымыз осы сайттар арқылы өздерінің алған білімдерін тест арқылы бақылауға болады. Тест сұрақтары да бар. Әр оқушы өзі мектептің ішінде де пайдаланады. Бұл сайттардың ең бір жақсы қолайлы жері, қай жерде болса да бала осы сайтты пайдаланады. Ұялы телефоннан болса да, үйдегі жаңа компьютерден болса да, мектептің ішінен болса да,
пайдаланып, өзіне керек мәліметтерді алып отырады. 2018 жылдан бастап Назарбаев мектеп оқушыларына арналған 100 кітап жобасы бойынша электронды түрде QR-код арқылы оқушы смартфонға электронды кітапты жүктей алады. Этот стенд был разработан совместно с... Бұл стендті Білімленд және кітап кезет сайттары бірлесіп жасаған. Осы арқылы біз кітапты тегін оқи аламыз. Стендте QR-код сілтемелері орналасқан. Мысал, кітапты оқу үшін қолыңыздағы смартфоныңыз арқылы QR-кодты түсіресі, сол кезде экран бетіне кітаптың онлайн сілтемесі шығады. Стендтің арқасында біз кітапты жиі оқи бастадық, өйткені бұл ыңғайлы әрі тегін. Алдағы уақытта мектептердегі кітап қорын түгелдей электрондық жүйеге енгізу жоспарлануда. Бұл баланың кітап іздеуге кеткен уақытын үнемдейді. Қазіргі жас ұрпақ болашақта өзге экономикада жұмыс істейтін болады. Олар бүгінгіден әлде қайда дамыған кезеңде өмір сүретіні анық. Бұл орайда олардың технологиялармен, сандармен қарым-қатынасы өзгеретіні белгілі. Сондықтан да ұстаздар қазірден бастап білім беруге барын салуда. Саламатсыңдар ма оқушылар? Мен сіздерге үйге берген тапсырманы видео сабақты қарап келдіңіздер ма? Иә. Ендіше сол үйге берген тапсырманы бір қайталап бекітіп жіберейік. Бүгінде білім беру жүйесі үш негізгі бағыт бойынша жүргізілуде. Білім беру үрдісін цифрландыру, цифрлық білім беру контенті, білім беруді басқаруды цифрландыру. Назарбаев зияткерлік мектебінде Flipped Classroom, яғни төңкерілген оқыту жүйесі енгізілген болатын. Төңкерілген сабақ дегеніміз не? Әдетте теория сыныпта, практика үйде болса, ал төңкерілген сабақта керісінше. Теория үйге өздігімен қарастырылуға беріліп, сыныпта практикалық тапсырмаларды орындайды. Теория үйде, практика сабақта. Қазіргі таңда төңкерілген оқыту методикасының пайдалы тұстары көп болғанымен, оның ең бастысы оқушылардың ұялы телефонға деген қажеттілігін тиімді пайдалану болып табылады. Яғни сонымен қатар жаратылыстану бағытындағы пәндерге қызығушылығын арттыру. Назарбаев зияткерлік мектептерінің оқушылары үшін смартфондары мен интернет көзі қолжетімді болғандықтан, мен YouTube желісіне камера арқылы видео түсіру арқылы ол видеоның сілтемелерін қолжетімді ұялы телефонға немесе оқу бағдарламалық цифрлы технологиялар арқылы жіберіп отырамын. Олар ол видео сабақтарды үйден өз бетінше кез келген жерде, кез келген уақытта қарау арқылы теориялық білімін дамытып отырады. Нәтижесінде оқушының білу түсіну дағдысында дамытуға болады, сонымен қатар цифрлық технологиялық дағдыларды да дағдыны меңгеруді де дамытуға болады. Бүгінде төңкерілген сабақ 21-ші ғасыр білім беру жүйесінің негізгі ұстанымдарының бірі ретінде танылды. Бұл білім беру жүйесі туралы оқушылар былай дейді. Бұл әдіс бізге қолайлы және тиімді болып келеді. Өйткені сабақта көптеген мысалға күрделі тақырыптар бар. Мысалы жүйке жүйесі. Біздің мұғаліміз 80-40 минуттық сабақты 10 минуттық бейнебаянға жүктей алады. Яғни бұл видеоның кез келген жерде және кез келген уақытта қарау үшін бұл кісі YouTube желісін қолданып, сол жерге барлық сабақтардың видеосын жүктейді. Сабақты толық түсінуге және өз білімін арттыруға көмектеседі. Сандық технологиялар қазіргі қарапайым білім беру әдісін жойып тастайтыны анық. Шамамен 10 жылдан кейін жасанды интеллект оқушының орнына тапсырманы өз-ақ орындап береді. Қай салада қызмет етсеңіз де жұмыстың нәтижесі сапамен өлшенетіні белгілі. Білімнің сапалы болуы адамның қабілетіне ғана емес, мемлекеттің қаншалықты бәсекеге қабілеттілігін көрсетеді. Білім саласының басты мақсаты сандық технологияларды жетік меңгеріп, оқушылардың білім-ғылымға деген ынтасын арттыру. Білім саласын цифрландыру әр балаға тапсырмасын оңай әрі жедел орындауға мүмкіндік береді. Әрине, бұл бәсекеге қабілеттілікті арттырады. Өйткені цифрландыру Қазақстанның өсіп өркендеуіне ықпалдасады. Ардақты көрермен, бүгінге осы, келесі жүздескенше сау саламатта болыңыздар. Цифрлық жүйені бірге меңгереміз.